Siz üniyemi nege asıgıp jüres? Asıgıp? Ya, asıgıp. Mümkün keşigip çar. Түймелеріңіздің жоғарғы жағын тақпай кете беретін сізді. Жоқ. Асыққаннан ба, кешіккеннен бе? Анықтап алайық. Бұл екеуінен де емес десің бе? Енді қалай айтсақ, бұл кезінде енді әдет болып кеткен, кейін стильге айналып кеткен сияқты менің ойымша. Әдет ауруға айналды. Иә, ауруға айналды. Жақсы. Жазылмайтын болып қалды қазір. Естуім бойынша, енді қымбатты көрермен бәріміз білеміз ғой, көптеген өнер адамдарына рахат. Анау ырымдап, ниет етіп балалардың тұсауын кестіріп жатады. Нұрболат Абдуллинға тұсау кестірейін десе, қорқады екен. Балалардың бір жері ашып қалып, суық деп қала ма деп. Осы әдеті жоқ кете ме деп. Жақсы, біз енді кешкі уақытта елдің мазасын алмай, қазір мен қалжыңға бағытталған бір әдемі интерактивке шақырғым келеді. Назарың экранда болсын. Сенің әр түрлі суреттеріңді теріп қарадым. Және сол бойынша бір сұрақтарым бар. Назарымыз экранда болсын. Суреттерді берсек. Нұрболат Абдуллин. Бұл қай жылғы сурет? Есіңде ме? 2019 болмаса 20. 2019 немесе 20. Сұрақ, қатты білесің бе? Енді аренада жүрген жоқпын, енді былай неде, ат тисе қарап тұрмаймын. Тисе қарап тұрмаймын дейді. Иә, өзімді қарап. Жақсы. Бірақ өзім тиіспеймін. Тисе қарап тұрмайды, өзі тиіспейді. Жақсы. Келесі сурет. Красавчик. 22 ма, 21 ма сондай? Ау. 21, 22. 21, 22. Сұрақ. Суық тиеді деп қорықпайсың ба? Студияның іші ғой. Студия. Жақсы, келесі сурет. Бұл жаттығудың аты қалай аталады? Әшейін. Фонд қой десе. Жақсы, енді бұл. Қалай айтсақ болады? Енді мен де жаттығу залына барамын, бірақ мынаны түсінбедім, мынау қандай жаттығуға келеді? Негізі енді тренерлер бодибилдер ғой, енді менің жалпы достарымның бір 10 шақты бодибилдер достарым бар. Соны әзілдеп ел дос деген тренермен сөйтіп түскен болуың керек, ол бүйтіп түседі ғой жаңағы. Бүйтіп, иә, бүйтіп түседі. Соған түскен болу керек осы. Бірақ қай жылы екен есімде жоқ. Келесі. Анам мен емес десең бе? Менің сұрағым... Кімнің бопашиі боп тұр ғой? Міндетті түрде бір нәрсені ашып жүру керек пе? Мына жақта кекілді ашып қойған, мына жақта кеуден ашып қойған. Енді мынау мектептегі кезің ғой? Мектептегі кез. Мына жақта Нұрболат қанша келі? Мә, білмеймін ал. Енді бұл кезде диета дұрыс тамақтану деген ондай жоқ қой. Диета дегеннің ды деген әрпін білмейсің ғой. Ондай білмейсің, диета деген не ұғым екен. Балалық шаққа бір қошемет. Келесі. Сұрақ. Бұл менің махаббатым. Түйеден басқа қандай жануармен сүйістің? Жалпы мен енді бір ойлайтын шығар жалпы, енді костюм шалбар киіп жүргенге, прическа жасап алғанға бір қаланың баласы шығар мүмкін. Даланың баласы. Иә, мен даланың баласы. Мен түйе баққам. Біздің үйде түйе көп болатын. Тек қана түйе емес, енді жылқы да болды, сиыр да болды, қой да болды. Енді ашығын айтайын, ұятта болмасын, осы үйдегі түйелердің біразын мен тудырдым. Аха. Иә, босандырдым мен. Түйелердің дәрігері. Түйелердің дәрігері, мал дәрігері болдым ауылда. Басқа не істейсің? Сенен басқа адам жоқ. Апаларым, ағаларым барлығы қалада оқуда. Мен үйдің кенжесі, малдың бәрі менде. Қазір түйең бар ма ауылда? Ауылда бар, иә. Аты бар ма түйенің? Жоқ, ат қой, ондай. Ондай фана, ондай не емес мен. Ондай фанат емес пе? Қарақұлақ және де Шарик деген екі итім болды. Біреуі Шарик деген қанден. Кішкентай қанден дейді ғой енді. Иә, иә.
Нез Қарақұлақ деген енді Қарабайыр кәдімгі қазақтың иті.